Қазақстан 2022 жылғы қысқы олимпиаданы өткізу үшін барлық талаптарды орындауға әзір. Мұны Лозаннада еліміздің өкілі Андрей Крюков мәлімдеді. Бұған дейін Бейжіңнің ауа райының қолайсыздығы алаңдаушылық тудырған, алайда Қытай делегациясы оны негізсіз деп есептейді. Айта кетсек, Алматы мен Бейжіңді олимпиада комитетіне таныстыру рәсімі кеше жабық есіктің ар жағында өтті. Жеңімпаз қаланы халықаралық олимпиада комитеті шілденің 31-де Куала-Лумпурде ашылатын 128-ші сессиясында таңдайтын болады. Қазақстан делегациясының мәлімдеуінше, ақ олимпиаданы өткізуге экономикамыздың да қауқары жеткілікті. Ойындардың бюджеті өте тиімді. Біз әрбір центті санаймыз. Тіпті келесі 5 жылда қанша жұмсайтынымызды да білеміз. Екінші мәселеге келсек, олимпиаданы өткізуге жалпы ішкі өнімнің 0,3% ғана кетеді. Бұл бюджет үшін аса салмақ емес. Себебі экономикамыз тұрақты әрі қауқарлы.